Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары. Студияда Алмат Хамид, Сурд Одамыда Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Облыста қант қызылшасын жинау науқаны қызу. Бүгін өңір басшысы Ескелді ауданындағы алқапты қарап, Ақсу қант зауытының жұмысымен танысты. Жұмыспен қамтудың жол картасының жемісі. Панфилов ауданында 55 жоба қолға алынып, 1047 адам жұмысқа тартылды. Жаңа қаулыға қабылданды. Енді сенбі жексенбі күндері тамақтану орындары мен сауда орталықтары жұмысын тоқтатады. Өзге де шектеу шаралары күшейтілді. Ақсуда Бөрібай батырға ескерткіш орнатылды. Ашылуы қарашаның 6-сында. Бөрібай батыры жоңғарларға қарсы соғыста Найман, Жалайыр, Қоңырат жасақтарын біріктірген тарихи тұлға. Әскер басқарған, соғыс тактикасына жетекшілік жасаған жасампаз көшбасшы. Шамамен 1694-1756 жылдар шамасында өмір сүрген. Батыр бабаның мүсінін халық орнатты. Облыс әкімі қолдады, кешен маңын абаттандыруға атсалысты. Бүгін Ақсуға жұмыс сапары барысында атқарылған жұмыстармен танысты. Матай Бөрібай, бөлмеген елді, қорғаған жалпы жерді қас батыр, ескерткіші де қасқайып тұр. Еңселі, тұғыры 8, мүсіні 5,5 метр, 5,5 тонна қоладан құйылыпты. Батыр мүсіні сесті, ұрпағына жау тиісе алмастай есті. Қазақ рухты жүректі ұлт екендігін айқын аңғартады. Елбасының ұлы даланың жеті қыры жобасы ескерілді. Тұғыры 7 қырлы. Авторлары Қазбек Дулатов, Еркін Мақұлбаев, жұмыстарын әкім жоғары бағалады. Осындай батырлардың арқасында біз осындай жерді сақтап қалдық. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасының арқасында бәрі қалпына келіп отыр. Ол тарих, ұмытпау керек. Қабыл болсын аға. Айтқан өте жақсы. Қаражат халықтыкі, Бөрібай батыр қоғамдық қоры жинады. Тұрған жері қаз авта жолды кітін. Амандық баталып жан жақты қолдады, құрылысқа рұқсат әпертті. Ат шаптырым жер мемориалдық кешенге айналып жатыр. Бабалар рухы деп аталады, қарттар жағы дән разы. Балам дейтін, елің болмаса елім деп, еңіреп шығады, ер қайдан шығады деп. Сол айтқандай, бізде сіздің еңбегіңізге дән ризамыз. Кезінде Ақсу халқы еңбегіңізді бағалап, ауданның құрметті азаматы деп атақ берген. Сіз кейінде мінекей енді сол еліңіздің өзіңізге көрсеткен құрметіне сай керемет те көмек қолын созып жатырсыз. Рахмет. Бұлай қараңызшы, ана завод қазір. Осыдан 6 жыл бұрын қандай еді, Құдайға шүкір оны қосып бердіңіз. Енді бұлай қараңызшы, мына жолға. Мына жол біздің таулы аймақтар қапалға барады. Ана тозақтың торынан шыққандай болып келетін, жанын шүберекке тиіп осы жаққа келгенде. Қазір міне Құдайға шүкір уже мына жерге жетті. Қапалға баратын жол. Иә, қапалға баратын жол. 30 минутта суық сайдан бері қарай жетіп келеді. Дән риза халық. Батыр баба ұрыста өлген, алғаш аманатталып жерленген жері Ұлытау, қабірі Түркістанда, алдыңғысынан бір уыс топырақ жолда, соңғысынан әкеліпті. Аудандық мешітте рухына Құран бағышталып жатыр. Ескерткіш ашылғанда тұғыры түбіне салынады. Атаулы күнге бір апта бар. Абаттандыру жұмыстары жүріп жатыр. Аумағы 5000 шаршы метр. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында 52 миллион теңге бөлініпті. Амандық баталып өзі бастап шырша отырғызысты. Бас аяғы 300-дей ағаш егіледі, гранит тақта тастарға 300-дей батырдың есімі қашалады. Келесі жылы бұған қосымша 2 шыныдан жасалған қазақ үйлер тігіліп, интерактивный тақта қойылып, сол арқылы бүткіл осы ауданның тарихы жазылатын болады. Және сонымен қатар бұл арада Тамшыбұлақтың кіші макеті жасалады. Бұлардың барлығының жобасы жасалып, сметалық құрындары есептеліп қойылды. Осыған қаражат көмек сұраймыз ба деп отырмыз облыс басшылығынан. Мына қойтаста жай қойылған тас емес, тұғыр. Таяу болашақта бұл жерде бала Ілиястың ескерткіші орнатылады. Қазір халық қаражат жинап, суретшілер эскиздер сызып жатыр. Жауаптылар таяу уақытта байқау жарияланатындығын айтады. Гүлжанат Мақұлжанова, Жаслан Шымкенже, Ақсу ауданынан. Ақсу қант зауытының қайта іске қосылғанына 3 жыл. Іркіліксіз жұмыс жасап, ілгері дамып келеді. Жаңа маусымда тағы жақсы жаңалығы бар. Қалдықсыз технологияға көшті. Қызылша жомын сығып, кептіріп, жарғақ қағазға орап шығара бастады. Бүгін алып кәсіп орын жұмысын облыс әкімі Амандық Баталов көріп қайтты.
Жаңа маусым жаңарған зауыт жаңалығы бар. Жомды сығып нығыздап, жарғақ қағазға орап шығара бастады. Әр брикеттің салмағы 800 келі, жарамдылығы 12 ай. Құнарлығын жылға жуық сақтайды. Ең бастысы тасымалдауға қолайлы. Суы ақпайды, иісі шықпайды. Әппақ жұмыртқалардай. Заманауи бордақы алаңдарынан сұраныс түсе бастапты. Илғы жаңалығымыз біздің қойған екі жом пресс глубоко отжымы дейді. Норвегиядан алып келді. Пресс-упаковщик Говел. Бұның енді бізге тиімділігі жаңағы престен шыққан жом 12 ай сақталады. Бұрынғы біздің диффузиядан шыққан жомымыз ямыда 3-4 ай ғана сақталса, мынау 12 ай упаковкада болады, вакуумда 12 ай сақталады. Екінші тиімділігі бұдан шыққан сығылған суы қайтадан диффузияға барады. Бұл парға экономия, жаңағы потеря ең аз болады. Ақсу қант серіктестігі басшылары таяу болашақта ашытқы және қоспажем цехтарында ашқысы бар. Батыл идеялар дамуға серпіліс береді дейді. Әзірге тоқтаусыз модернизациялап жатыр. Бұрынғы цехтарды танымайсыз. Айырмашылық жер мен көктей. Қондырғылар тегіс шетелдік. Жоғары технологиялы, аса өнімді. Зауыт 85%-ға жаңарыпты. Стеклоперерабатывающий цех, сокращительный и продуктовый цех. Бұрынғы сушили барабан 150 болса, қазір 1000 тоннаға дейін өңдей аламыз, кептіре аламыз. Одан кейін жаңағы қиса глубоко отжымы жом дейді, жома, сторды, екі сторд қойдық. Зауыт басшылығы да ақсулық шаруаларда баталып қариза. Құрылтайшылар пандемия кесірінен кәсіпорынды биыл іске қосуға қиналып қалыпты. Шынтуайтын айтыпты, көмегін сұрапты. Қызылша стратегиялық дақыл, мүдде ортақ. Әкім Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы 1,5 миллиард теңге бөлгізіпті. Нәтижесінде зауыт маусымында кешігусіз, кедергісіз ашылды. Бұл жолы да Самат Нәдірбаев оңтайлы сәтті құр жібермеді, ақсулық шаруалардың бүйімтайларын айтты. Қазір қайтып ұсыныс жасапты. Амандығабас, біз 18 теңге әр 1 килограммына не субсидия береміз. Оны біз жергілікті бюджет 8 зауыт береді. Тағы 2 теңге қосып берсеңіз, онда анау кішкене аз гектар егетіндер бар ғой, көлемі аз. Соларға оңай кішкене жеңілдік болатын еді дейді. Рентабельность көтеріледі. Көмектесейік деп жаңа ондай қазіргі кезде Алматы облысының бюджетіне 800 миллион бір ай примерно санап шықтық. Ол бізге онда қиыншылық көрсетпейді. Зато қаншама халық соның пайдасын көреді. Зауытта жұмыс қызу. Бүгінге 60 мың тонна қызылша қабылдапты, 4-тен 1-ін өңдепті, 1 мың тонна қант өндіріпті. Қызылша былтырғыдай көп емес, есесіне ірі, әрі қантты дейді зауыттағылар. Әкім биылғы қантты да көрді, балаша қуанды. Тәтті өнім ащы термен келіп жатыр. Биыл Алматы облысы бойынша 500 тонна қызылша өңдеп, 50 тонна ақ қант алудан үмітті. Басты жаңалық жаңарған зауыттың қуаты артыпты. Жылына бір өзі 500 мың тонна тәтті түбір өңдеуге қауқарлы. Мына зауыттың өзі қазіргі реконструкциядан кейін бұрын 300-350 дейтін, қазір мына нелер мамандар маған айтып жатыр. Аға, осы реконструкцияның арқасында бұл зауыт 500 мың тоннаға дейін қиналмай өндіруге жағдайы бар деп айтып жатыр. Берген тапсырмамды орындаған жігіттерге бәріне рахмет айтқым келеді. Өсетіп, аянбай жақсылап жұмыс істесек, нәтижесін халық ел көреді. Қазақстанда стратегический продукт қант. Елбасының тапсырмасы, президенттің жолдауында айтқан тапсырмасы. Осының бәрі орындалып жатыр. Рахмет. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шыңкенже, Ақсу ауданынан. Облыста қант қызылшасын жинау науқаны қызу. Бүгін өңір басшысы Ескелді ауданындағы егіс алқабына барды. Аймақта биыл 3415 гектар алқапқа тәтті түбір егіліпті. Бүгінде 2300 гектар өнім жиналған. Амандығы басылы алқапта атқарылған жұмысты бақылап шаруашылық иелерімен кездесті. Ескелді ауданындағы Дүйсенбінов шаруа қожалығы биыл тәтті түбірді 300 гектарға егіпті. Өнімі жақсы. Әр гектардан 600-700 центнерден қызылша жинап отыр. Облыс әкімі Амандық Баталов бұл жақсы көрсеткіш деді. Шаруашылық басшысының айтуынша, жыл басы қуаңшылықпен басталғанымен нәтиже көңіл қуантады.
егістікті жинап, уақытлы түзуге мемлекеттік қолдаудың да септігі зор. Қажетті техника, жанар жағармай, субсидияда беріліп отыр, деді өңір басшысына. Осы комбайн арқасында бүкіл боркамыз жақсы өтіп отыр. Енді рахмет, осында техника болмады, оннан да пошты біз егін маушейді. Қанша хозяйство объединяйсыз? Біз үш хозяйство объединяйсыз. Үш хозяйство? Хозяйство, хозяйство берли ханша. Кулема, пассивно. Пассивное именно кушама? Да. Куша где-то турчес будет. Турчес. Ну еще другие культуры. Да, другие культуры без не бобовый сою сеем, чайно кукурузу посеяли в этом году. Также зерновой. Шаруашылық билға қызылша тұқымының үш түрін егіп отыр. Дания, Франция, Германия сияқты Европа елдерінің элиталық тұқымы біздің топыраққа ауа райына бейімді. Сапасы жағынан жоғары, әрі мол өнім береді екен. Гектарынан 50 тоннадай қызылша алып отыр. Облыс әкімі жұмыс барысын көрді, көңілі толды. Но сам лучший слой Юго-Восток Казахстан. Бізде на солнышке энергия хватает. Выход сахара. Выход сахара? 13%. Фактически получается по этому заводу 12,5% пошли. 125 килограмм. Раньше 10%. Я тем более. Мынау қан қылшаны урожайын биыл жаман деп ойламаймыз. Ойлап отырмыз, бір 15 мың тонна қылша өніміз алып, қан қылша заводына өткізіп жатырмыз. Сол енді биыл біз екі заводқа өткізіп жатырмыз. Осы Көксуский қан қылшаға қылшаны өткізіп жатырмыз. И ақындап Ақсу заводына да апарып жатырмыз. Енді неміз, мынау қан қылшаны егіп жатқанымызға біздің мемлекетіміз көп қолдау көрсетіп отыр. Сол субсидия түрінде сол дизельный топливо беріп жатыр. Ең қымбат осы қылша. Алқап басында техника тынымсыз. Дүйсенбінов шаруа қожалығы қалған 40 гектар алқапты бір апта ішінде аяқтамақ. Басты жұмысты Франс Кляйн комбайн атқарады. Бір өткенде 6 жолақты жинап отырады. Комбайн күніне 700-800 тонна қызылша жинауға қауқарлы. Облыста мұнда 55 комбайн бар. Заманауи техника көмегімен егін жинау науқаны жылдам әрі өнімді болмақ. Қазіргі шаруашылар қызылшаны өсіруі бұл жаңа технологиямен жұмыс жасайды. Ол қол күшінсіз. Сонда механизация 95-96%, химизация 96-98%. Тек қана мына қызылшаны суғару ғана біз қолмен суғарамыз, баросковый. А қалғанның бәрі осы техника мен химияның арқасында. Қазіргі себіп жүрген қызылшаның тұқымдары ол өте потенциалы жоғары. Гибридтер олар. Шаруа қожалығының қант қызылшасын өсірумен айналысқандарына 5 жыл болыпты. Үкімет тарапынан көрсетіліп жатқан түрлі көмек пен қолдаулар арқасында келер жылы қызылша алқабын тағы 40 гектарға ұлғайтпақ. Айта кетейік, Ескелді ауданы бойынша биыл 3415 гектар алқапқа қант қызылшасы егілген. Бүгінге дейін 2300-ден аса гектар жиналыпты. Күн райы жақсы болса, жиын терін ысырапсыз іске аспақ. Алмат Хамит, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Ескелді ауданынан. Жұмыспен қамту жол картасы Панфилов ауданында пәрменді атқарылып жатыр. Биылға міндет 55 жоба атқарылуына 5,2 миллиард теңге бөлінді. 1047 адам жұмысқа тартылды. Оның 523-і жұмыспен қамту орталығы арқылы. Бұл жобалардың қазірге қайсысы жасалып жатыр? Талап үдесінен шыға ма? Барысын Жаркент жеріндегі пристурға қатысқан түсірілім тобы біліп қайтты. Жаркентте 9 мектеп бар. Екеуі жұмыспен қамтудың жол картасымен күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Бірі Нағарашы, екіншісі 1172 орындық еңбекші орта мектебі. Мемлекет бағдарламасымен қолға алынған аймақтағы ең ірі жоба. 29 жыл бұрын салынған, еш жөндеу көрмепті. Биыл 958 миллион теңге бөлініп, Нұршапағат құрылыс компаниясы қолға алды. Мынау күрделі жөндеу жұмыстарының қазіргі көрінісі. Үш қабатты ғимарат еденінен шатырына дейін жаңартылып жатыр. Ішкі жұмыстар түгел 95% бітті бәрі, қазір даладағы сыртқы абаттандыру жұмыстары жүріп жатыр. Оның өзі қазір 65-70% бітті. 15 күннің ішінде аяғына шығарамыз. Қосымша проектіден тыс, мысалы, котельниді сыртқа шығару керек, ол бізде жоқ. Соның сыртқы әжетхана кірмей қалған жұмыстар, проектіде жоқ жұмыстар қазір жасалдымыз. Қазандық демекші ескі ғимараттағылардың есін кетірген жылыту мәселесі еді. Жаркент жылаймақ десе де, жылу жүйесінің олқылығынан қыста оқушы да, ұстаздар да жаурап отыратын. Суықта білім алу мен білім берудің сапасы да түсінікті. Тап осы проблемаға қайта жаңартылуда баса мән берілді.
мектептің жылу жүйесі түгелдей қайтадан жасалынды. Одан кейін бір айтады кететін нәрсе, біздің мынау жылу жүйесінде жылу қазандығын сыртқа шығарылды. Бұған дейін осы проблема болған. Осының бәрі шешілді, соған қуанып отырмыз. Мектептің су кәріз жүйесін айтпағанда есік терезесіне дейін ауыстырылды. Материалдық базасын жаңалауға жобадан бөлек 23 миллион теңге бөлінді. Оған парта, шкаф, тақтасында қажет жабдықтар сатып алынған. Қайта жаңғыртудағы тағы бір жаңашылдық Open Space жобасы. Қазіргі талапқа сай бір қабырғасы тұтас әйнектелген ашық бөлмеде мектеп басшысы отырады. Мына пандемияға байланысты тоқтап қалар ма екен, тұрып қалар ма деп едік. Мына құрылысшыларға біз үлкен ризашылығымызды айтқымыз келеді. Осының барлығына қарамастан, мүмкіндігі сол барлығын сақтай отырып, осы мектебімізді өте сапалы жасап шықты. Мердігерлер күрделі жөндеуді мамырдың ортасында бастаған. Жазда жергілікті 178 тұрғын жұмысқа тартылыпты. Жұмыс көлеміне қарай 85 мыңнан 200 мыңға дейін жалақы берілген. Қазір іс бітуге таяп 65 адам істеп жатыр. Ал Пенжім ауылындағы жаңа амбулатория құрылысында 16 адам жүр. Мұнда да Нұр Шапағат құрылыс компаниясы жұмыспен қамту жол картасы аясында салып жатыр. Құрылысына 259-ді 2 миллион теңге бөлінген. Іргетасы мамырдың соңында қаланды. Құрылысы қарқынды. Қазір 70% жұмыс бітіп тұр. Пенжім ауылдық округіне 5 елді мекен қарайды. 12 мыңнан астам халық тұрады. Орталығы Пенжім. Онда да 7 мыңнан артық адам бар. Бүгінге дейін мұндағы тұрғындар бас ауырып балтырсыздаса, шаң ғана ескі емдеу мекемесін жағалайтын. Енді желтоқсаннан бастап су жаңа кешеннен ем алады. Бұғанға дейінгі халыққа денсаулығына қызмет көрсететін аурухана, жаңағы біздің бұл жекенің теңгерімінде болған. Енді осы облыс әкімдігінің қолдауымен қаржы қарастырылып, мына халықтардың бүгінгі заман талабына сай жаңағы денсаулығын түзеуге сапалы жаңа медициналық көмек алуға өте бір қажетті нысан болып табылады. Амбулатория бір ауысымда 50 келушіге арналған. Күндізгі стационарлық бөліміне 4 төсек қойылады. Материалдық техникалық база, ішкі қондырғылар бәрі жаңа, заманауи жабдықтармен қамтамасыз етіледі. Әзірге 4 дәрігер қызмет көрсетеді деп жоспарланған. Бас мердігер қарашаның 30-ында толық бітіп, ел игілігіне береміз деп отыр. Айта кету керек, мұнымен қоса ауданаралық көпсалалы ауруханасын абаттандыру жұмыстары да 52,8 миллион теңгеге атқарылуда. Жайзра Исаева, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Жаңа қаулы қабылданды. Енді өңірде шектеу шаралары күшейтіледі. Караоке, боулинг, бассейн сынды демалыс орындары жабылады. Сондай-ақ сенбі, жексенбі күндері тамақтану орындары мен сауда орталықтары да жұмысын тоқтатады. Бұл туралы Жетісу медиа алаңында өткен брифингте баяндалды. Салаға жауапты облыс әкімінің орынбасары індеттің екінші толқынына дайындық шеңберінде өңірде атқарылған жұмыстар легін таныстырды. Пандемиямен күреске жергілікті бюджеттен 13,7 миллиард теңге бөлінді. Оның ішінде екінші толқынға дайындық үшін 8,8 миллиард. Аталған қаражатқа 3 компьютерлік томограф, 18 рентген аппарат, 150 ИВЛ аппараты және басқа да медициналық жабдықтар сатып алынды. Осылай медициналық мекемелерде толуғу болып жатыр. 135 жедел жәрдем көлігі және 12 жылжымалы медициналық кешен сатып алыныпты. Нәтижесінде жедел жәрдем бригадаларының саны 165-тен 205-ке дейін көбейтілмек. Облыста 13 аурухана оттегі станцияларымен қамтамасыз етіліп, мыңнан аса тыныс алу құрылғылары жеткізілген. Өздеріңіз білесіз, 5 қазанда 200 төсектік жаңа инфекциялық аурухана қысқа мерзімде пайдалануға берілді. Ауыр науқастар мен балаларға арналған көп салалы ауруханалар базасында 4 ахуалдық орталық құрылды. Жалпы екінші толқынға барлығы 5280 төсек орын дайындалды. Өңірде қазір жалпы 354 адам ем қабылдап жатыр. Бүгіннің өзінде инфекцияны жұқтырған 13 адам анықталыпты. Сондықтан шектеу шаралары күшейтілуде. Бас санитар қаулыға өзгерістер енгізді. Мекемелер 60%-ға дейін қызметкерлерін қашықтықтан жұмыс істеуге жібере алады. Караоке, боулинг сынды ойын-сауық орындары уақытша жабылады. Көлік жуу, дөңгелек ауыстыру, киім тазалау мекемелері кешкі сағат 6-ға дейін ғана жұмыс істейді. Тамақ ішетін жерлердің барлығы бізде кешкі сағат 9-ға дейін жұмыс істейтін болады. Сосында қазір күз айы келе жатыр ғой, салқын түсіп жатыр. Бассейндердің барлығын тоқтатып жатырмыз. Моншалар
олардың барлығын жұмысын біз кешкі сағат 8-ге дейін деп атырмыз. Алматы облысының бас санитар дәрігері бекіткен шектеулер осындай. Олар қауіпсіздік үшін тұрғындардан талаптарды қатаң сақтауға шақырады. Меруерт Қыдырбайқызы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Облыстық Нұр Отан партиясы ғимаратында саяси кеңес бюросының кезекті отырысы өтті. Мұнда партия филиалы жанынан құрылған сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі қоғамдық кеңес пен партиялық бақылау комиссиясының жыл басынан атқарылған істері баяндалды. Тағы кедергісіз келешек жобасы аясында өңірде атқарылған істер талқыланды. Бірі мүмкіндігі шектеулер мәселесі. Олардың тұрмысын жақсарту мен жұмысқа орналасуына атсалысу жоба атаулы жоба шеңберінде қолдау көрсетіліпті. Сондай-ақ ерекше күтімді қажет ететіндердің ғимараттарында кедергісіз жүріп тұруы пандустар бойынша түйткілді мәселелер көтерілді. Нәтижесінде алдағы уақытта мемлекеттік және квазимемлекеттік ұйым ғимараттарына тексеріс жүргізілмек. Мүгедек адамдар белгілі жерге көтеріле алмай, шыға алмай жататын соларды партия өзі қаржы тауып, соны бөліп, ақырындап іске қосты. Ал енді қазіргі кезде барлық құрылыс мекемелерінің проекттері тететін орындардың барлығы, мейлі жекеменшік болсын, мейлі мемлекеттік болсын, бірден пандустарды проекттің өзінде қарастырып жіберетін болды. Мүмкіндігі шектеулі жандардың қозғалысы еш жерде кедергіге ұшырамау тиіс. Алайда ата заңның 25-ші бабындағы бұл ережелерді елемей жүрген қалталылар да жетерлік. Еңбек және әлеуметтік қорғау көші-қон комитетінің Алматы облысы бойынша департамент өкілдері Ұйғыр ауданына арнайы іссапармен барды. Заң талаптарының қай деңгейде орындалып жатқанын тексеріп білді. Бұл Шонжы ауылындағы жеке кәсіпкер Рахымжан Әмірейіп. Өзінің ауласында екі орындық көлік жуу және дөңгелек жөндеу орталығы бар. Өткен жылы бизнес бастау курсының арқасында төмен пайызбен 3 миллион теңгелік несиеге қол жеткізген. Сөйтіп мемлекеттік қолдаумен осы кәсіпті бастаған. Бұл күні еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің Алматы облысы бойынша департаменті өкілдері келіп, орталықты тексеріп көрді. Өрескел заңбұзушылық жоқ десе де мүгедек тұлғалардың мұнда келіп емін-еркін қызмет алулары үшін еш кедергі болмауы керектігін түсіндірді. Бізде пандус бәрі нелер бар, енді жағдай келсе қолымыздан келгенде бәрін көмектесеміз. Бүгінгі келген кісілердің сөздеріні бәрін тыңдап, бәрін жасаймыз бірса. Ал мына Еркетай балабақшасының кіреберісіне қойылған пандус тым қолайсыз орналасқан. Мүгедек жан емес, тіпті сау адамның аяғы алып жүруі қиын. Талап бойынша бұл пандустың жерден көлбеулігі 8 градус, әрі ені 90 сантиметрден кем болмауы. Екі жағына таяныш ағаштар орнатылуы керек. Балабақша жауаптылары құзырлылар тараптан айтылған ескертпені дұрыс қабылдап, кемшілікті тез арада түзетеміз деп уәде берді. Ескертудің бәрін қабылдап аламыз. Бүгіннен бастап түзету жұмыстарына кірісеміз. Алла қаласа, 10-15 күннің ішінде бәрі ретке келтіріледі. Қайта осындай тексеру жұмыстары, бақылау жұмыстары көбірек болса, білмегенімізді білеміз. Кемшіліктерін бәрін түзетіп орнына қоямыз. Ата заңның 25-ші бабына сәйкес кез келген нысанға мүмкіндігі шектеулі әрбір тұлға емін-еркін кіріп шығуы, әрі өздеріне қажетті ақпаратты кедергісіз алуы тиіс. Заңдағы аталмыш норманы жүзеге асыру үшін жуырда еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің Алматы облысы бойынша департаменті әр өңірдегі кәсіпкерлік палаталарымен де меморандумға отырған. Мақсат мүгедек жандарға тек мемлекеттік мекемелерде ғана емес, жеке кәсіпкерлік нысандарында да қолайлы жағдай тудыруды қамтамасыз ету. Жаңадан бастап келеатқанда кәсіпкерлерге және жұмыс істеп тұрған кәсіпкерлерге кіріс топтарынан бөлек жаңағы автотұрағы болу керек міндетті түрде шрифті Брайль, тактильная информация дейміз, солары сақталу керек. Әрбір келген тұлға жаңағы мүмкіндігі шектеулі тұлғаларды кедергісіз нысанға кіру мүмкіндіктерін орындалары қажет. Атап кетерлігі, құзырлы департамент өкілдері заң нормаларын сақтамаған кәсіпкерлерге қазірге айыппұл арқалата алмайды. Өйткені бүгінде кәсіпкерлерге жарияланған мораторий күшінде. Десе де, әркім заң талабын орындағаны абзал. Өйткені облыс бойынша мүмкіндігі шектеулі жандардың қатарында 69 мыңнан аса азамат бар. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы.
Қадырменді көрермен, бүгінге осы, келер күні амандықта қауышайық.